Сәлем қыздар, менің тұрақты көрермендерім. Қолдауларыңызға көп рахмет. Видеоның соңына дейін көрсеңіздер, ең қызығы видеоның соңында болмақ. Каналыма тіркеліп кетіңіздер. Бұл ерекше бешбармақ. Үйдегі бар етіңізді, қазыңызды, жамбас, жілік, қарта барлығын қазанға салып, астын қатты отпен бірінші жай қайнатып аламыз. Жай болғанда бірінші қарап тұрамыз, яғни. Потом холодильникте не бар, қазір көкөністің барлығы бағасы арзандауда. Осылай петрушка, укроп, помидор, болгарский салсаңыздар, менде болгарский болмай қалды, салсаңыздар, еттің сорпасы өте дәмді болып шығады. Яғни пияз саламыз, сәбіз тоже. Мен үйдегі барлық нәрсемен жасап шықтым. Яғни менің балаларым көбінесе көкөніс дегенді тұнша жемейді. Барлық үйде осындай деп ойлаймын. Яғни укроп, петрушка деген сияқты нәрсені. Осылай астын көбігін алғаннан кейін жаймендеп қойып, бетін жауып қойып қоямыз. Яғни етті қайнатудың тәсілі, бетін кішкене ғана ашып қоямыз да, астын жай қойып, барынша піскенше 2-3 сағат бойы жылқының етін қайнатамыз. Келесі менде осындай балаларыма лайфхак, сіздерге лайфхак болсын. Ерекше жасыл қамыр, яғни өте көкөністерге бай, витаминге бай қамыр, дәмі білінбейді, вообще басқа қамырлардан ешқандай айырмашылық болмайды. Осылай жұмыртқа, бір жұмыртқа, петрушка, укроп, менде кішкене осылай жұмыртқаның түсіп кеткен екен, алып тастадым, и бір пиала мұздай суды құямыз. Кішкене сұйық май тамасаңыздар болады, немесе осылай илей берсеңіздер болады. Жақсылап блендерде жегізіп аламыз. Мен сүзгішпен сүзген жоқпын. Сіздер если қаласаңыздар сүзгішпен ірі нәрселерін сүзіп тастасаңыздар болады. Типа жей алмаймын деген сияқты нәрселеріңіз болса. Осылай жаймендеп жақсылап қамырды іртігін жазып илеп аламыз. Менде бір қолымда телефон, алла берсе, YouTube канал монетизация қолдаса, күшті штатив алам деген ойдамын. И екінші плюс осындай жұмыртқамен кәдімгі ақ қамырды иледім. Екі түрлі ата-енем болғандықтан оларға может ұнамай қалуы мүмкін деген сияқты оймен екінші қамырды осылай ақ қамыр етіп иледім. Бұл қамырды потом қалғанын морозилкаға сақтап қойсаңыздар да болады. Пакетке орап ешқандай бөлінбейді де, кәдімгі магазинде сатылып жатқан дайын қамырлар сияқты болады. Осылай 2 рет иін қандырып жақсылап илеміз, сонда қамырларыңыз өте әдемі жайылатын болады. Обязательно қыздар кемінде 1 рет болсын қайтадан бір илеп, осылай бетін біраз уақытқа жауып қойыңыздар, где-то 15-20 минутқа. Потом осылай ұн сеуіп, қамырымызды кәдімгі қамыр жайғандай етіп, жұқа етіп жайып аламыз. Өте дәмді болып шығады. Вот менде бағанда айтқандағыдай бір қолымда телефон, толық түсіре алмадым. Осылай әдемілеп етіп жайып аламыз қамырымызды. Потом етімізді сүзіп алып, сорпамызды құйып алып, тағы да су қосып, осылай қамырымызды жақсылап 7-8 минут қайнататын боламыз. Қараңыздар, өте әдемі, аппетитный болып шығатын прям қамыр, нарында да өте ерекше болады. Алдағы қонақтарыңызды осылай күтсеңіздер болады. Қыздар, менің каналыма тіркеліп, видео ұнаған болса, басқа да құрдастар чатына, көршілер чатына, туысқандар чатына тастап бөлісеңіздер болады. Ас болсын, менің каналыма тіркеліп, ұнаған болса комментарий жазуды ұмытпайық. Көп рахмет.